Қытай соты Бейжіндегі Тяньаньмэнмен алаңында жарылыс жасаған үш лаңкесті өлім жазасына кесті. Тағы біреуі өмірлік бас бостандығынан айырылды. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, тағы төрт қылмыскер 5 жылдан 20 жылға дейін бас бостандықтарынан айырылған. Айта кетейік, былтыр қазан айында шаһардағы Гугун мұражайының маңында джип көлігі бір топ адамды басып, бөгетті соғып, өртеніп кеткен болатын. Оқиға кезінде көлік жүргізушісімен тағы 4 адам мерт болды. Полицейлер оқиғаның лаңкестік әрекет екенін анықтаған.